үкімет отырысында білім беруді дамытудың алдағы 4 жылға арналған тұжырымдамасы бекіді енді шағын жинақтық мектептерде қосымша онлайн білім беру тәсілі енгізіледі қала мен ауыл мектептері арасындағы білім сапасындағы алшақтықты жою үшін министрлік осындай бастаманы қолға алмақ әуелі балабақша бағдарламасы түгел өзгереді балаларда өзге ерте дамытудың жаңа моделі дағайындалады халықаралық тәжірибеге сәйкес бүлдіршіндерді жас ерекшеліктеріне сай ойын арқылы оқыту қарастырылып отыр 2020 жылға дейін білім беру -білі саласы түгел цифрланады алдымен ұстаздар мен оқушылардың жеке цифрлы портфолиосы әзірленеді онда мұғалімдердің еңбек жолы ал балалардың балабақшадан бастап мектеп бітіргенге дейінгі жеке мәліметтері жазылады сондай ақ аттестаттар мен дипломдар да qr код арқылы цифрлы форматта беріледі ал оқулықтар түгелімен электронды форматқа ауысады шағын жинақты мектептерде оқитын балалардың қаладағы мектептермен салыстырғанда білім беру сапасы айырмашылығы бар осы мәселені шешу үшін яғни сапаны жоғарылату үшін біз осы шағын жинақты мектептерде онлайн сабақ беру тәсілін енгіземіз жалпы бірінші сыныптан он бірінші сыныпқа дейін толық оқулықтар электронды форматта мультимедиа қызық форматқа ауыстырылатын болады толығымен және де жалпы электрондық оқыту жүйелері барлық үш бүтін жеті миллион балаға қолжетімді болады